Сәлем достар, сіздермен Каусар. Бүгінгі видеода сіздермен пайдалы сусынның рецептісімен бөлісемін. Иммунитетіңіз әлсіреп, тұмау тиіп, бас ауруы, салқын тию сізді мазаласа, онда бүгінгі видео сізге арналады. Сіздермен осындай иммунитет көтеретін бомбалар жасаймыз. Ол үшін бізге 2 лимон, имбир және бал керек болады. Алдымен лимонның қабығын аршып, 4 бұрышты етіп тураймыз. Лимонда осындай тұқымдар болса, алып тастаңыздар. Туралған лимонды блендерге салып, үстіне имбирден қалауыңызша сыртын аршып саласыз. Айта кетейін, имбирден көп салып жібермеңіз, себебі сусын ащы болып кетуі мүмкін. Жартысынан аз мөлшерде салсаңыз жеткілікті. Екеуін де блендерге салып, езілгенше, шырыны шыққанша блендерлейміз. Міне бізде осылай езіліп шығуы керек. Енді осының үстіне 3 ас қасық бал қосамыз. Қасықпен бір рет араластырып шығамыз. Енді осыны бір рет блендерден өткізіп формаға сала берсек болады. Мен осындай мұзға арналған формаларды алдым. Егер форма болмаса, осындай жұмыртқаның ұяшықтарын қолдансаңыз болады. Дайын массаны формаға салып шықтым. Енді осыны мұздатқышқа бір түнге қалдырамыз. Міне біздің кішкентай пайдалы бомбалар дайын болды. Егер сізге салқын тиіп, тұмауратсаңыз, немесе жай ғана иммунитет көтеру мақсатында осы бомбаларды қайнаған суға қосып ішсеңіз болады. Тек суға емес, қызыл шайға да қоссаңыз өте керемет дәмді әрі пайдалы болады. Бұл бомбалар С дәруменіне өте бай, сондықтан жасап көруге кеңес берер едім. Бүгінгі видео соңына да жетіп қалыппыз. Сіздермен болған Каусар. Бүгінгі видео ұнаса лайк басып, пікір қалдырып кетіңіз және арнама тіркеліп, қоңырауша белгісін басып кетуді ұмытпаңыз. Алдағы уақытта осындай пайдалы видеолар көп болады. Келесі кездескенше сау болыңыз.